Қазақстан 130-дан астам этнос өкілдерінің ортақ мекеніне айналған мемлекет. Бүгінде ел аумағында тұратын олардың көбі қазақ даласына кеңес дәуірінде қоныс аудара бастаған. Шекарасы пана іздеп келгендер қонақжай халықтың шарапатын көріп, еліміздің әр аймағында отау тікті. Шаруасын дөңгелетіп, салт-дәстүрін, мәдениетін жаңғыртты. Осылайша қазақ жері өзге ұлт пен ұлыс үшін бірлік пен ынтымақтың, келісім мен татулықтың отанына айналды. Қазақстан халық ассамблеясы ол дүние біздің оны сияқты ғой. Бұл бізде Қазақстанда ғана бар. Бұл қазақ халқының жері сияқты дарқан халықтың иманнұрлық, адамгершілігі. Міне, мына ұлттар былай екен, мынау былай демей, соны біздің барлығымыздың басын қосты. Ең болмағанда әнін айтсын деді. Ең болмағанда анау үйдегі тамағын біз көрейік дедік. Ырысқысын, ырыссын, көрейік деді. Содан кейін ассамблея біздің басымызды шұқыған жоқ. Қайта оқыңдар, дос болыңдар, сыйлы құрметті болыңдар деді. Осы жағынан мен ассамблеяның идеологиясын мен дұрыс деймін. Мен осы Қазақстанда ассамблея құрылып, Қазақстан тұрып жатқан жазушы ретінде мен өміріме өте қуаныштымын, мен бақытты жазушымын. 1995 жылы түрлі этнос өкілдерінің достығын нығайтуды мақсат еткен Қазақстан халқы ассамблеясы құрылды. Мұндай ұйым бұған дейін ешбір елде болмаған еді. Береке бастауы бірлік қағидасын ұстанған құрылымның алға қойған жоспарлары іске аса бастады. Ең бастысы, диаспоралар өздерінің мәдениеті мен дәстүрін дамытты. Біз әрқашан мемлекетіміздің, халқымыздың мүддесі үшін жұмыс істейміз. Себебі Қазақстан этно-мәдени орталығымыздың жұмысын толықтай қолдайды. Дін, тіл, мәдениет, тарих, салт-дәстүр және өзге де құндылықтарды дамытуға мүмкіндік бар. Біз қазақ тілін үйренуге күш саламыз, ал бұл ұлттарды жақындастырады. Осы атмосфера, бір-бірімізді түсіну, достық деген ұғымдар тек бірлік арқылы қалыптасады. Біз 30 жыл бойы тәуелсіз мемлекет ретінде дамып келеміз. Қазір әлемнің кез келген түкпірінде Қазақстан жайлы тек жақсы пікір айтуға толықтай негіз бар. Біз мұны мақтан тұтамыз. Ассамблея құрылған жыл 1 мамыр бұған дейін еңбек күні деп аталған. Бірақ кейін Қазақстан халқының бірлігі күні ретінде жарияланды. Бұл күнді жаңаша атау туралы жарғыға 18 қазанда қол қойылды. Ал бүгінде күнтізбеге енгізіліп, демалыс күні ретінде мерекеленеді.